Татарстан мен Башкортостан эки башчысы астыртын консультациялар жүргүздү. Ресейдин Украинада жеңилис табууна Татарстан мен Башкортостан да дайындала бастады. Бул ретте АШ сел аягын тартып отур. Олар үчүн Татарстан мен Башкортостанда ядролук каруу болмаганы маңызды. Керсинче, Улуубритания барынша көмөктөшүүгө дайын. Әзірге, сарапшылар Татарстан мен Башкортостанның Ресейден нақты бөлініп шығуы үшін 4 фактордың тұспа-тұс келуі қажет дейді. Бірінші фактор халық қолдауы, республика тұрғындарының өздері Ресейден бөлінуді ашық қолдауы керек. Бірақ Татарстан халқының 40%-ын орыстар құрайды. Татарлар 53%, оның ішінде шоқынғандары көп. Башкортостанда жағдай тіпті қиын. Онда орыстар 36%, ал башқұрлар 29%-ды құрайды. Сондықтан шынайы әділ референдумда көпшіліктің өзі Ресейде қаламыз деп шешуі ғажап емес. Екінші фактор. Күшті құрылым. Татар мен башқұр армиясы Ресей шабуылына қарсы тұра алатындай қауқарда болуы тиіс. Ал Ресейдің мұндай жағдайда шабуылдайтынына еш күмән жоқ. Үшінші фактор. Қазақстан мен шекара. Ресей екі елдің де аумағын қоршап тұр. Яғни сыртқа шығар жол жоқ. Жақынырақ тұрған жалғыз дербес мемлекет ол Қазақстан. Бізге жақын орналасқаны Башқұртстан. Арамызды Орынбор облысының Қуандық және Гай аудандары бөліп тұр. 1925 жылға дейін Орынбор Қазақ АСР астанасы болғанда, Қазақ-Башқұрт шекарасы болған. Қазақстан сыртқы доктринасына сай Ресейдің Орынбор облысын Ресейдікі деп мойындайды. Сондықтан Ресейге қарсы соғыс ашуы екі талай. Татарстан мен Башқұртстан ортақ күш салып, Гай және Қуандық аудандарын қарулы жолмен өздеріне қаратса, олар Қазақстан мен ортақ шекараға шыға алады. Сыртқы елмен ортақ байланысы болмаса, татарлар мен башқұрлардың бір күнде тәуелсіз болып тұруы мүмкін емес. Төртінші фактор. Біріккен ұлттар ұйымы. Біріккен ұлттар ұйымы Татарстан мен Башқұртстанды тәуелсіз мемлекет ретінде дауысқа салып, арнайы резолюциямен мойындауы тиіс. Біріккен ұлттар ұйымы мойындаса ғана, Қазақстан мойындай алады. Себебі, өз дипломатиялық ережесіне сай, Қазақстан тек бұл резолюциясы бар шешімдерді ғана заңды деп табады. Қазір Стратфор екі ел басшыларына осы бірінші кезең бойынша кеңес беріп көмек көрсетпек. Яғни, халықтың көңіл күйін біліп алу өте маңызды болып тұр. Ол процесс шамамен 1-2 жылға созылатын болады. Путиннің әскерге шақыруына аз ұлттардың қатты наразы болып жатқанын ескерсек, Путин мүйіз сұраймын деп құлақтан айырылуы мүмкін. Сіз қалай ойлайсыз? Ресей құрамындағы аз ұлттар тәуелсіздік ала ма? Өз ойыңызды қалдырыңыз.